Тоғызыншы дәріс e-learning электронды оқыту технологиясы. Жоспар бойынша мынадай сұрақтарға тоқталамыз. Электронды оқыту ұғымының мәні мен мазмұны, e-learningтің артықшылықтары мен кемшіліктері, e-learningтің қолдану саласы. Жалпы қазіргі кездегі қоғамның ақпараттандыру жағдайында ақпараттық технологиялардың қарқынды дамуы адам өмірінің әртүрлі саласына біртіндеп өзгерістер енгізуде. Соның бірі ретінде қазір білім беру жүйесінде электронды оқыту деп аталатын оқытудың жаңа технологиясы қалыптасып келеді. Жалпы электронды оқыту дегеніміз не? Ол ағылшын тілінен қысқартылып алынған electronic learning деген мағына білдіреді. Яғни электрондық оқыту жүйесі, қашықтан оқыту, компьютердің көмегімен оқыту, желілік оқыту, виртуалды оқыту, ақпараттық электрондық технологиялардың көмегімен оқыту синонимі білдіреді. Немесе электронды оқыту дегеніміз бұл коммуникациялық және ақпараттық технологиялардың қазіргі құралына, мультимедиа құралдарына, бейне байланыс құралдарына сүйене отырып, оқытушы мен білім алушы, білім алушылардың өзара әрекеттестерінің басқаша формасын ұсынатын арнайы оқыту формасы деп аталады. Ал ЮНЕСКО анықтамасында e-learning дегеніміз интернет және мультимедиа көмегімен оқыту дегенді білдіреді. Электронды оқыту жүйесін ол термині, бұл термин веб базасындағы CD-ROM тренингтері негізінде компьютерлік курстарды интернет технологияларының қарқынды дамуы ығыстырған уақытта, яғни 1999 жылы пайда бола бастаған. Бұл желі білім алушыларды, оқытушылар мен басқа адамдарды байланыстыратын виртуалды ортаны құруға жол ашты, яғни бұл e-learning. E-learning туралы толығырақ европалық мамандар жаңа ақпараттық технология, мультимедиалық технология және интернетпен оқу сапасын көтеру үшін сервис пен ресурстарға қол жетімді жақсарту үшін және де нақты уақыт режимінде бірігіп жұмыс жасау және қашықтан біліммен алмасу деп анықтама берген. Соңғы уақытта e-learning деген e-learning 2.0 деген термин көп таралуда. Бұл ол веб 2.0 технологиясын қолданумен байланысты электрондық оқытуды ұйымдастыру ортасындағы үдерісті көрсетеді. Жалпы бұл электронды оқыту деп жаңа айтқандай, бұл оқытудың басқа бір формасы, әрбір оқу жүйесі тәрізді, яғни мақсаты болады. Барлық оқыту формаларына шартталған әлеуметтік тапсырыстан, мазмұннан, әртүрлі әрекеттестіктегі анықталған бағдарламалардан, оқу мекемесіндегі стандарттардан, әдістерден, ұйымдастыру формаларынан және оқу құралдарынан тұрады. Бұл e-learning дегеніміз бұл оқу және оқыту форматы, білім беру контенттерінің электрондық формасына, электрондық құралдарды, компьютерді, ұялы телефонды, коммуникаторларды қолданып, білімді басқару жүйесі және интерактивтік оқыту платформасына негізделген сабақ беру формаларының бірі. Немесе e-learning ұғымы бірнеше немесе барлық элементтерді қолданып жұмыс жасау мүмкіндігі ауқымды оқыту формаларының бірі ретінде немесе қашықтан оқыту жүйесі ретінде қарастырылады. Электронды оқыту жалпы ашық білім беру, қашықтан білім беру сияқты ұғымдардың қосындысын береді. Яғни электронды оқыту дегеніміз компьютерлік оқыту, желілік оқыту, онлайн оқыту, интернет оқыту және қашықтан оқытудың ол бір қосындысы болып есептеледі. E-learning-тің жалпы ұсынатын мүмкіндіктері өте көп. Біріншіден e-learning білім беру контентін әртүрлі жастағы адамдарға алуға мүмкіндік береді. Яғни e-learning өзінің білім деңгейін жоғарылатамын деген кез келген адамға жақсы құрал болып табылады. E-learning одан кейін коммуникация, яғни интернет әлемі және медиа, бұл 24/7 деген шексіз коммуникация. Қашықтан оқытудың тағы бір басымдығы осында жатыр, яғни қалаған уақытта, қалаған жерде білім ала алады. E-learning дәстүрлі оқытуға қарағанда арзанырақ болады, яғни қолжетімді. Ол мәліметтерге сүйенсек, яғни бұндай сабақтар аудиториялық сабақтарға қарағанда 2-3 есе арзан болып келеді. E-learning бұл ірі ақпараттық орта, бір уақытта бірнеше университетте білім алуға болады. E-learning бұл әрқашанның қазіргі заманғы технологиялармен бірге өмір кешу, ол 21-ші ғасырдағы адамдардың маңызды аспектісі болып табылады. E-learning жүйесімен жұмыс жасау бірнеше негізгі компоненттерден тұрады. Яғни мектеп басқару жүйесі, SMS, сыныпты басқару жүйесі, оқу үрдісін басқару жүйесі, тестілеуді басқару жүйесі,
пәндер бойынша электрондық әдістемелік жүйелер, электрондық психологиялық мониторингтік жүйе және ақпараттық анықтамалық жүйе. Яғни енді осыларға қысқаша тоқталып өтетін болсақ, SMS дегеніміз, яғни мектепті басқару жүйесі. Бұл оқушының үлгерімі мен сабаққа қатысымы туралы есепті енгізетін жүйе. Ол оқушылардың сабаққа қатысуын бақылай отырып, әкімшілік саясатын жақсарту негізінде жүргізілетін есептеу нәтижесін қалыптастыруға мүмкіндік береді. Бұл жүйе мұғалімдерге дербес блоктар арқылы кәсіби тәжірибелермен және портфолиолармен пікір алмасуды, оқушылардың үлгерімін, динамикасын зерттеп отыруды, оқушылардың рейтингісін жүргізуді, мектеп мұғалімдері мен әкімшілігінің жаңалықтар мен хабарламаларын беруді және тағы да басқаларды қамтамасыз етеді. Бұл жерде электрондық сынып журналы деген модуль болады. Бұл электрондық журналға электрондық сынып журналының интерфейсі жалпы дәстүрлі түрдегі журналға барынша сәйкес келеді. Журнал сабақ кестесімен және күнтізбелік тақырыптық жоспарды құрастыру модульдерімен кіріктіріледі. Сабақтардың тақырыбын және өткізілетін күнін оқушыны автоматты түрде мүмкіндігі болады. Әр түрлі баға қою, бағаның түрлі мүмкіндіктері болады. 90-дық және қорытынды бағалардың есептеледі. Тақырыптың өтуін белгілеп отырылады. Сыныпты топқа бөлу есебі болады. Сынып журналын Excel-де және HTML форматтарында ұсынылады және тағы сол сияқты. Бұл мектепті басқару жүйесі оқушының үлгерімі мен сабаққа қатысымы туралы есепті жүргізетін жүйе былай айтқанда қысқаша түрде. Бұл жүйе негізінен көптеген мүмкіндіктер бар, жаңа айтып өткендей, баланың бағалары туралы ата-аналарға дерек беріп отырады. Ата-аналарға баласының сабақтығы жоқ немесе бар жоқтығы туралы мәлімет беріп отырады. Сабақ кестесінің өзгерісі туралы деректер беріп отырады. Ата-аналар жиналысы туралы хабарламалар жіберіп отырады. Мектепке ата-аналар шақыру туралы хабарландыру береді. Алдағы бақылау жұмысы және емтихан туралы деректер беріп отырады. Жалпы хабарламаларды жіберіп отырады, яғни. Жалпы электронды оқыту бұл кешенді емес, біртұтас дидактикалық әдістемелік интерактивті бағдарламалық жүйе және ол оқу материалынан кездесетін қиындықтарды артта қалдырады, әрі мультимедианың соңғы мүмкіндіктерін қолданып, ғылыми зерттеу әдістерін толықтырады. Электронды оқу ол бағдарламалық әдістемелік кешен, өзіндік немесе мұғалімнің көмегімен білім курсындағы бөлімнің мүмкіндігін электрондық түрде қамтиды. Кез келген заттың жалпы негізінен артықшылықтары мен кемшіліктері қатар жүреді. Бұл e-learning-тің дәстүрлі оқытумен салыстырғандағы басты артықшылықтарының бірі ол жекелік болып табылады. Яғни білім алушылардың оқу материалдарын таңдау мүмкіндігінің бар болуы, оқытуды интеллектуалдық жүйесі деп аталатын шапшаңдықты реттеу және оны игеру уақытының бар болуы. Оқу ақпаратының берілуінен және білімнің меңгеру бақылауынан оқушыларды босатады. Әрбір білім алушымен жекелей оқытуға уақыт табылады. Ал қазіргі электрондық почта сияқты коммуникациялық технология құралдары бұл қатынасты ыңғайлы әрі жылдам етеді. E-learning технологиясын қолдану білімді бағалау дағдысы және дәрежесі жайлы қажетті ақпаратты толығырақ алуға мүмкіндік береді. E-learning-тің маңызды артықшылығы осы бағдарламаны қолдана отырып, мүмкіндіктері шектеулі азаматтарды оқыту үшін қолдануы болып табылады. Сонымен қатар, бұл электрондық оқыту дәстүрлі күндізгі оқу формасынан өз себептеріне байланысты келе алмайтын азаматтарға сапалы беру мүмкіндігін береді. Мысалы, тұрғылықты жерінде сапалы білім беретін оқу орнының жоқтығы. Соның салдарынан ол басқа бір жердегі оқуға бармай-ақ осы e-learning арқылы білім алады. E-learning-тің тағы бір артықшылығы бұл өндірістен ажырамай оқу мүмкіндігі. Яғни адамдар жұмыс жасап, немесе басқа да еңбек ете жүріп, білім ала алады. Сонымен қатар, дәстүрлі күндізгі оқумен салыстырғанда жаңағыдай бағасының тиімділігі. E-learning-тің қолдану артықшылықтарының арасынан ақпаратты жақсы меңгеру бағытындағы педагогикалық артықшылықтарды көрсетуге болады. Яғни бірінші, қолжетімді оқу құралдарының әртүрлілігі. Яғни бұл деген сөз, e-learning электронды оқытуды қолдану барысында оқу ақпаратын әртүрлі әдіспен ұсыну оқыту үшін шек қоймайды. Дәстүрлі иллюстрациялар және бейнероликтерден бастап анимациялық схемаларға дейін қолданылады. Одан кейін қолданылған технологиялардың икемдігі.
яғни интерактивті курстың қолдану аясы шектеусіз, оқытушы қойылған тапсырмаға байланысты мультимедиалық материалдарды әртүрлі бағытта бере алады. Одан кейін e-learning-тің білімдегі техникалық артықшылықтарына, яғни білімдегі техникалық ол оқу материалдарының сандық табиғаты, яғни біріншіден ол тарату, дербес компьютерлер немесе басқа да интербелсенді интерактивті құралдарды қолдану үшін оқу курстары құрылады. Одан кейін өзектендіру. Әрбір жаңа мәліметтер, толықтырылған мәліметтер немесе өзгертулер, сонымен қатар фактілік және техникалық өзгертулерді қайта басып шығармаса түзетуге болмайды. Одан кейін интеграция. Интернеттің дамуымен және байланыс жүйелерінің ауқымының өсуімен оқу материалдарының дәстүрлі формасынан барлық мультимедиалық материалдардың басты артықшылығы минималды шығындармен ақпаратты шексіз тарату мүмкіндіктері болып табылады. Одан кейін кең қолжетімділік, яғни ол түсінікті. Енді осы оқытудың артықшылықтарымен қатар жаңағыдай айтып өткеніміздей кемшіліктері де жүреттеп, бұл жалпы кемшіліктерді психологиялық және техникалық деп бөлуге болады. Психологиялық факторлармен байланысты кемшіліктер, олар бірінші электрондық оқыту көбіне оқушылармен, сонымен қатар білім алушылармен бетпе-бет қарым-қатынас бола алмайды, яғни тікелей қарым-қатынаста бола алмайды. Яғни бұл эмоционалдық көмек беретін қасында адам болмағандықтан оқу үрдісінде бұл маңызды кемшілік болып табылады. Бірақ коммуникациялық каналдардың дамуы, бейнеконференциялар мен байланыс жасай алады қазір, чаттар, форумдар, басқа да нелермен бұл кемшіліктерді толықтыруға болады. Одан кейін электрондық оқыту бағдарламаны жетістікті ету білім алушының ынта жігерінің бар болуына байланысты. Бағдарламаның жетістікке жетуі ол білім алушының қай жағдайда да өзіне байланысты адамның. Егер адам үнемі оқытушының бақылауынсыз өз бетімен оқи алмаса, компьютер алдында ұзақ уақыт жалғыз отыра алмаса, бұл білім алуға мүмкіндік бермейді. Білім алушының және оқытушының компьютерлік сауаттылығының жетіспеушілігі, қашықтықтан оқыту тәжірибесінің жоқтығы. Яғни бұндай тәжірибелер жоқ адамдарға бұл нені психологиялық жағынан кемшілік болып есептеледі. Ал техникалық кемшіліктеріне бірінші электронды оқыту үшін қажетті техникалық құрал жабдықтардың болуы керек. Яғни міндетті түрде ол компьютер, интернет желісі тағы сол сияқтылар болу керек. Интернетті оқытудың басты проблемасы білімді тексеру барысындағы қолданушының аутентификациясы болып табылады. Яғни бұл деген сөз оқыс уақытқа дейін тиімді технологиялық шешім қабылданбады. Қашықтан оқыту бағдарламасының көбі күндізгі емтихандық сессияны ұсынды. Бұл өте үлкен проблема болып табылады. Осыған байланысты оқушылардан арнайы шара қолдануды талап етіледі. Бұл проблема көбіне камера орнату арқылы шешіледі. Оқыту жүйесінің келесі қамтамасыз ететін бағдарлама секілді оқыту контентіне де оқыту басты кезең жүйесіне де инвестиция қажет. Сонымен қатар электронды оқыту контентін құру бұл үрдіске барлық қатысушылардан арнайы білімді талап етеді. Одан кейін оқыту жүйесінде қолданылатын электронды оқу курстарының көбі қайтарымды байланыс деңгейімен қамтылған. Яғни бұл көп курстардың мазмұны негізін мәтінді материалдар мен қарапайым графикалық мәтіндер қамтиды. Білімді бақылау блоктары тесттік тапсырмалар негізінде жасақталынады. Мамандықты игеру барысында электрондық оқыту кейбір мамандықтарға шектеу қояды. E-learning-тің кемшіліктер қатарына тағы да мыналар жатқызуға болады. Ол оқу басталған жағдайда оперативті өзгерістерді енгізу қиындығы, техникалық инфраструктураға тәуелділігі және e-learning-тің технологиялық ортасында сапалы мамандардың жетіспеушілігі. E-learning-тің қолдану саласы. Мұндай оқыту формасы жалпы барлық аудандарда, барлық елді мекендерде қолданылады. Ең алдымен көп қолданыс тұлғаның біліктілігін көтеру кезінде көрініс табады. Ол тыңдаушыларға ұсынылатын артықшылықтармен шартталған. Олардың қатарында қашықтан оқыту, жекелей оқыту, өндірістен ажырамай оқытуды өту мүмкіндігі және тағы да басқалары. E-learning-тің тағы да бір қолдану бағыты бұл жоғарғы оқыту орындарында пайдалану болып табылады. Яғни қазіргі таңда көп осы қашықтан e-learning, ол қашықтан оқыту жағынан есептесек, ол біздің де
жоғары оқу орындарымызда, яғни барлық жерлерде қашықтан оқыту технологиясы қолданылып жатыр. Бекіту сұрақтары, электронды оқыту терминінің анықтамасы, e-learning 2.0 терминінің анықтамасы, күндізгі дәстүрлі оқытудан электронды оқытудың негізгі артықшылықтары, электронды оқытудың кемшіліктері, e-learningтің негізгі қолдану аясын атаңыз. Қолданылған әдебиеттер.